Grand Starex maşinasını yükleyip yatırmız. Kazakistan'ın Bakht ağamız zagazdırgen, tapsırttırgen bize. Limuzin'nin Starex'in içindeki en ülkeni Grand Starex limuzin'de baytılar. Bu maşinanın atın küşü, 175 atın küşü var. 2.5 turbo dizel. İçindeki no. Aldırgı parası Reskalik Mokulten. Neki bacakta da. Bu maşinanın Bırak şöyle özüm bir gün sırada limuzin, bir sürü getin. Ne ki özüm radnoy diskse 215 abspes 17 размер. Ne ki Grand Starex, artında da farası da restyling, diyot popjanıp dur. Yanda burunga Starex'lerden karaganda. Limuzin, pol komplektasiyasi boshqacha bo'lib keladi. Jo'g'ar jaqtlarida jarq shamdari bor. Ortida limuzin degan yozuv bor, mineki. Parktronik. Yotdan qaraganda derazalari ochiladi. Jere mandai liniyasi ketgan. Mineki eshikning o'zida avtomat turtirda ochiladi. Al ishni qarayotgan bo'lsak, Urban Starex'ga qatti ustagan, biroq bu mashinada Kongur salonu imiz, ak tüste. Prativa tumanlık, yani tumanga karşı. Tarıkşamı, rulde cıltkışı, adını bu kerek. Yani eko rejim, bu yığını jandarmayla ajiyetin. O şimdiki panelin displeyinin nesini tarıkşamı götürüp. Neki bu arçakta salonu, tarıkşamı, o antizonos. Neki, çoğajıdan tarıkşamları. Neki bu kölükte Speedometer 220'ni ko'rsatib tur. Bar bo'lgani 25000 km qana yurgan. Bir yaxshi yeri multirul, to'liq cruise control qaydin bor ekan. O'tta keramet qilib yaxshi yasagan. Ammo yaqinda climate control majaqlarda mana jeldetkichi, mana archaqda erga qo'ygan kizda archaqdagi jeldetkichni ulg'aytadi, kuchaytadi. Shu yoqdagini qo'shib qo'yadi. Ал енді бұл автомат коробка. Енді өкінші көре бұларда кілт екен барлықтары. Құрыштар қойылмаған. Ал енді орны жылтықшы, салқындатқышы екі жақта да бар. Ішінде пульт, ар жақта монитор мен жұмыс жасайтын микроприкуритель, AUX, USB және мынандай USB қойып қойсаңыздар болады. Мінекей темекі күлін салғышы, стакан салғышы қолдансаңыз болады. Мекен мына жақта да тасталғыш.
Ал ашынышса, астында да үлкен жас салғышы бар. Арчақта отырып тастаған салғышы, ек жақта да қол тірегіші, мына жақта да өзінің арнайы мониторға арналған кабелі, документтері, машинаның құжаттары. Бұл бізге керек. Енді бұл көліктің мына жақтарда қарайтын болсаңыздар, яғни мына жерде Bluetooth бен өлең қоясыздар және арнайы Android Auto дейді, USB, CarPlay, AUX, тақта Sound, яғни ненің природаның дауыстары бар. Мінекей. Бір керемет тамаша. Енді корейский машинаның барлықтары осында болып жатыр. Бұл жақта темекі түтінін тартып алатын арнайы бар. Мына жақта менюге кіретін болсақ. Мінекей. Менюде картасы, радио, телефон, телевизор енді бұл Қазақстанда істемеуі мүмкін. Тағы да басқа климат, тағы да нелердің барлығын осы жақтан қойсаңыз болады. Енді бұл неде орысша жоқ, бірақ алысынша. Мынаның барлығы наклейка, наклейканы ашқан кезде қара болып не істейді. Мына жақта да өзінің дисплейінде мониторының наклейкасы ашылмаған екен. Арт жақтарда хайпас, яғни карточка енді бұл платындарға арналған. Бұл қатты қажет емес, бірақ енді мына жақтарда барлығы жаңа керемет. Жақсы. Мына жақта мінекей кнопканы бассаңыз, есік автоматты түрде ашылады. Және жапқан кезде де сондай. Бұл тек бір жағына арналған. Ал мына жағын қолмен аша бересіздер. Есіктері жұмсақ, керемет. Арт жағына отырған кезде барлығы таза. Мінекей арт жағында стакан салғышы және орнық жылытқышы керемет, жақсы жасалған, ішінің бәрі тап таза. Мінекей жоғары жақта да арнайы монитор қосылады, желдеткіші, салқындатқышы, ысытқышы барлығын осы жақтан қолдансаңыздар болады. Мына жақта да жарық шамдарды сенсормен қолдануға болады. Мінекей қосылып тұр. Ал мынаны қалай қосатын болсыздар, бұған арнайы мен жеке видеоны осы ненің ішіне қалдырамын, сол жақтан көрсеңіздер болады ағай. Мынау зат, бұл арнайы HDMI-ға құрылғы, Wi-Fi ретінде қабылдайды. Осыған қосылып, яғни мынаны Wi-Fi-дан табасыздар, осы арқылы тезірге қоюға болды. Ішінден алысынша бірденен түсінікті қойып қойған. Басында түсінбеуі мүмкін, бірақ кейін үйреніп кетесіздер. Мінекей паролі ішінде барлығы жақсы. Жоғары жақта желдеткіштері, ал әрбір осындай жақта жоғары жақта шамдары бар. Оны шамдарды күн-күн басаңыздар, қатты жанып, жақсы бір жарық береді. Мінекей арт жақтан қараған кезде іші кең, үлкен екен. Мінекей іші кең, керемет жақсы жасалған. Мінекей күн егер сізге қатты әсер етіп жатса, мінекей мынаны түсіріп қойсаңыздар болады. Керемет, сапасы өте керемет, кішкене қатты екен. Ал енді сіздерге де осындай көлік бұйырсын, хабарласыңыздар. Елімізге де осындай көліктер көбейіп. Мінекей сіздерге де осындай көлік бұйырсын, әрбір қазақ отбасына. Ал енді бізге лайк басып, комментарий жазып, подписаться етілген кісілер тіркеліп, қоңырау шалып бастаңыздар, әрбір видеомызды бірінші болып көретін боласыздар ғой. Керемет. Келесі видеода жолыққанша амандықта болыңыздар. 2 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